Болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, Кюбро промо белгісі арқылы тіркеліп, Force Buy бонусын алып, керегіне жаратсам болады. Епсін. Сәлем, достар! Бүгін арнада мен. Бүгін Кюбро бос емес, маған бір видео түсір деп айтқан. Сондықтан да бүгін арнада мен видео түсіретін боламын. Маған сәттілік тілеп, арнаға тіркеліп, лайктарыңды басып кетіңдер. Бұдан бұрынғы видеода бір эмоцияға промокод ойнатылған. Соны мына бала ұтты. Құттықтаймын. Барлықтарыңыз құттықтап қойыңыздар. Ал, кеттік, видеоны бастаймыз. Қарапайым, жеңге, жеңге, қарапайым, жеңге, жеңге, жеңге. Мына лотереядан соңғы лутбокс ашылмапты, соны ашып түсіріп жіберейік. Кюбро қуанып қалсын, сюрприз болсын оған. У, түсті. Достар, бүгін двойная рулетка шықты. Сол жерде бізде эмоция, шай ішетін эмоция шығыпты. Эмоция перерыв на чаек деген. Соны айналдыратын боламыз. Сондықтан да шайларыңызды дайындап қойыңдар. Бүгін шай ішетін күн болады. Бәріміз шай ішеміз. Кеттік. Вот такой чаек. Какие-то индийские специи называются. Хуя. Оружейный купон. Тағы да екінші рет. Бізде алмазный купон түсті. Енді үшінші рет түсетін шығар. Упс, все, шай ішеміз. Кюброға дайындап қояйық, шай ішсін. Так, тағы да бір рет айналдырайық. Алмазный купон. Енді бір рет мынау қызылды айналдырып көрейік, не болады екенін. Белгісіз универсальный фрагмент дейді. Оны білмеппін не екенін. Жарайды, бола берсін. Мына жерде мынау нәрсе маған ұнап тұр. Соны түсіріп көрейік. Қазір сол түскенше көрейік. Түс. Так. Мынау тамақ, еда питомца дейді. Киброн итіне. Иті ме еді? Мысығы мына тамақ. Тамақ бере береді екен. Так, давай, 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 давай. Ой, мынау медаль. Бұл бізге керек па екен, білмеймін. Так, жарайды, тағы да көрейік, айналдырып. Так, жетон охотника. Керек болатын шығар. Айналдыра берейік. Қазір, может, түсіп қалар. Жетон охотника тағы да бір рет түсіпті. Так, давай. У, ура, все. Кровавый череп. Ол не екенін білмеймін, бірақ жақсы нәрсе сияқты. Кюброға ұнайды 100%. Так, достар, мына жерде еще джекпот, оружейный джекпот бар екен. Мына жерде скар деген мынандай оружие. Кюброның алмазы көп екен. Давайте тағы да айналдырып көрейік, қызық болсын, не түседі екен. Кюбро келгенше алмазын бітірейік. Так, тағы да бір рет көрейік. Так, фиолетовый. Енді бізде 3 купон қалды. Сол үшеуін айналдырып көрейік. Фиолетовый түсті. Мынау, жоқ, бұл емес қой деймін. Тағы да айналдырайық. Енді түссе, так, мынау не нәрсе? Так, дрон да бір. Тағы да бір рет қалды бізде бір купон айналдырдық. Бізге тағы бір дрон. Беріпті. Так, бұлар не, нелер? Так, бізде тағы бір купон бар. Тағы айналдырып көрейік. Так, тағы бір рет айналдырамыз. Түсті ма? А. Енді купондар бізде бітті. Алмаздармен айналдырамыз. Мына жерде жақсы нәрселер түскен сияқты. Мына жерде қатты прям жарқырап тұр. Сол жақсы деп, жақсы сияқты. Кюброға ұнайды деп ойлаймын. Тағы да айналдырайық. Так, не түседі екен? Автоматтар. Қызықты ештеңе жоқ сияқты. Так, көрейік, айналдырып алмазын бітірейік. О, мынау жақсы нәрсе сияқты. Меніңше, мынандай жарқырап тұрғандар бұл жақсы заттар сияқты. Осындай заттарды түсіре берейік. Бізге бірақ анау автомат керек қой. Сол түскенше айналдырып көреміз. О, бірдеме түсті. Түсті ма? Түскен сияқты. Түскен сияқты, да? Вроде түсті. Так, окей. Түсірдік па? Түсінбей қалдым. Түсірдік қой деймін, по-моему. О, қазір көрейік. Түскен сияқты. Так, кюбро жоқ, сондықтан да маған кішкене түсініксіздеу. Но бірақ түскен сияқты. Кюброға подарок дайындап қояйық, көріп қуансын. Достар, вроде біз көп нәрсе, жақсы, әдемі, күшті нәрселер түсіріп бердік. Мына жерде мынау главный автоматты, Скар автоматын түсіріп бердік. Одан кейін көп жарқыраған тағы да автоматтар түсті. Шай ішетін, эмоция түсті, шай ішіп. Көп нәрсе түсірдік. Сондықтан да енді мен қыдыратын болдым. Салон красотыға апаратын болды мені енді. Так, Кюбродан енді біз подарок күтеміз. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Менімен бірге болғандарыңызға, маған көмектескендеріңізге, маған сәттілік тілеп, лайк басып, жақсы коммент жазып кетіңдер. Вроде жақсы түсірдік. Көрейік, Кюброға ұнайтын шығар. Все, жақсы, сау болыңдар.